біздер көбінесе ауызша түсіндіреміз. Ауызша оларға жеткізіп жатамыз. Бірақ та оларды бір сұрайтыны, сенің ауызша айтқаның бізге қатты қызық емес дейді да. Яғни бізге нақты бір дәлел алып келсең. Жоқ, біз айтамыз, оның әрқайсына түсіндірмелер бар дейміз. Мысалы, біздің офисімізге келсеңіз, біз үлкен ғұламалардың Құранға және хадистерге түсіндірме жасалғандары бар дейміз. Мысалға, мына кітапты алатын болсақ, біз осы кітап, бұл Сахих Бұхари. Негізінде мынау томның барлығы сол кішкентай бір Сахих Бұхари деп аталатын хадис жинағы. Сол хадис жинағын толығымен түсіндірген кітаптар. Мына жерде шамалап 13-14 томға жуық кітап. Яғни кез келген олардың қазіргі тікелей түсініп жүрген джихадқа байланысты болсын, басқа балақты қысқартуға болсын, солардың хадистерін бұл жерде жақсылап түсіндіреді. Және не үшін олай айтылды, ғалымдар не деген, қандай көзқараста болған, оны қалай түсінуіміз керек және қалай жүруіміз керек. Осының барлығын түсіндіреді. Біз соны ашып қойып, мына жерде былай жазылып тұр, міне ғалымымыз былай деген, мынандай сөздер айтқан, бір ғалым емес, бірнеше ғалымдардың сөздерін келтіріп береміз деп айтамыз. Солай олар көрумен, қараумен көзқарастары өзгеруі мүмкін. Жазған адам маған мен сенбейін дейді. Сол секілді біз не істейміз, оларға керісінше тікелей источниктерді көрсетеміз. Сол кезде олар кішкене болсын сәл-пәл басылады және олар ойланады. Бұл кітаптарды көбінше Мысыр елінен және Турциядан да шығарылады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы солардың сараптамасынан өтіп, міне осы кітаптар рұқсат етілген.